Таяуда жаңа дәрілік препараттар өндірісі іске қосылады. Оның жоспарын Польфарма компаниясы басқарушылар кеңесінің төрағасы Ежи Старык мемлекет басшысының қабылдауында таныстырды. Кездесуде әлемдегі жетекші фармацевтикалық компанияның Қазақстан мен Орталық Азиядағы қызметін кеңейту мәселелері талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның фармацевтика индустриясындағы ғылыми зерттеу әлеуетін дамыту және оқу бағдарламаларын енгізудің маңызын атап өтті. Сондай-ақ көктемгі су тасқыны кезінде зардап шеккен өңірлерге қажетті дәрі-дәрмекті жедел жеткізіп берген үшін польшалық инвесторға алғыс айтты.